Масур бро! Пацаны! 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 Армысыз құрметті спорт серіғаум, эфирде Спорт Тайм хабары және ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Алматыдағы Сағадат Нұрмағанбетов атындағы Сағадат Батыр спорт клубындамыз. Бүгін осы жерде бразилиялық джиу-джитсудың қыр-сырымен таныспақпыз, бізбен бірге болыңыздар. Бұл спорт клубының ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Мұнда негізінен спорттың бір ғана түрінен жаттығулар өтеді. Сағадат Батыр клубының бапкерлері шығыс жекпе-жектерінің бірі саналатын джиу-джитсуға маманданған десек те болады. Джиу-джитсудың өзі 3-5 бағытқа бөлінеді екен. Ал мұндағы өрендер соның бір түрін меңгеріп, шеберліктерін шыңдап жатыр. Джиу-джитсудың бразилиялық түрі деп аталады. Атпенгет, бұл деген бразилиялық джиу-джитсу. Бұнда көстің қосындысы, әрбір көстен өзінің несінен алынған. Элементтерін алған. Мысалы, дзюдоның бросоктары болады жасауға. Вольниктардың доходтарын жасауға болады. Керемет. Демек, бірнеше спорттың қосындысы болғандықтан, бұның жаттығулары да ерекше шығады. Өте ерекше жаттығу. Шығыс жекпе-жегінің бұл бағытында өзіндік ерекшеліктері жетерлік. Мұндағы бапкердің бірі Диастың айтуынша, жаттығудағы тәсілдерде ерекше. Қысқасын айтқанда, сіз креветка деген жаттығу әдісін тек джиу-джитсудың бразилиялық түрінен ғана көре аласыз. Мұндай тәсілдер бразилиялық джиу-джитсу спортшыларының шеберліктерін шыңдауға, жекпе-жекте жоғары нәтиже көрсетулері үшін ойлап табылған. Сағадат Батыр клубының өрендері мен осы захват әдісін, жаттығу әдісін бірге қайталайық. Өзінше бір қиын деп естідік. Қолымыздан келер ме екен? Бізбен бірге болыңыздар. Сағадат Батыр клубынан айналдырған 4-5 жылдың ішінде әлем Азия чемпиондары шықты. Ерекше айта кетерлігі мұндағы бапкерлердің өздері де әлі өнер көрсетіп жүрген спортшылар. Диас Елжан Самат шәкірттерімен бірге шыңдалып, тәжірибе жинап келе жатқан жас мамандар. Десе де спорт клубының жоғары нәтижелеріне қарап таңғалмау мүмкін емес. Бапкер болғанымда бір жарым жыл болды. Осы жылдың ішінде 4 әлем чемпионы, 6-7 Азия чемпиондары шықты. Тәртіпке өте үлкен көңіл бөлінеді. Өйткені тәртіп болмаған жерде нәтиже де болмайды. Тәртіпке бағынған құл да болмайды. Дегенде Бауыржан ағамыз айтқандай, сол ұстанымды да біз ұстаймыз. Кішкене қобалжу сезінім болды өзіме. Басқа бапкерлер ілесіп кете аламын ба, мен деңгейім жетеді ма деген сан алуан ой пайда болды менде. Мен ол жауапкершілікті көтере аламын ба, ол балаларды үлкен деңгейге жеткізе аламын ба, әлем чемпион немесе халықаралық чемпиондар жеткізіп оны даярлай аламын ба деген өзімде ой болды. Кішкене өзіме қорқыныштар пайда болды. Ол қорқыныштарды енді бір команда болғандықтан Нұрсұлтан ағай, Самат, Диас бәрі маған көмектесіп, бір команда екенімізді сездірдіп, ары қарай маған осы жұмысты алып кетуге көмектесті. Алматыдағы Сағадат Батыр клубы, мұндағы джиу-джитсу залы елімізде арнайы осы спорт түріне жасалған. Жалпы Қазақстанда мұндай залдар саусақпен санарлық қана. Жарыс кезінде кішкентайларда 3 минут уақыт несі болады. Жарыс 3 минутқа созылады. 3 минутқа созылады. Жекпе-жек. Жекпе-жек 3 минутқа созылады. Және бұл 3 минут кезде балмен де жеңсе болады, бал саны да есептеледі. Және де болевой аут тестін жасса, схватка тоқтатылады. Уақытынан бұрын. Уақытынан бұрын аяқталады. Вазари деген секілді ғой. Иә. Таза жеңіс. Таза жеңіс. Япон, бәрекелді. Осында ерекше залда жаттығып, темірдей тәртіппен шеберлігін шыңдайтын өрендер жаман болмақ емес. Шәкірттерінің арасында әлем мен Азия біріншіліктерін бірнеше рет ұтқан талантты ұл қыздар бар. Өзгелерін айтпағанда, қыздар шахтемегесін ұлдармен белдесіп, әлеуметтік желілер арқылы есімі елімізге кеңінен танылған Жібек Құлымбетованың өзі неге тұрады. Ұлдардың да көрсеткіштері көңілден шығады. Ибрагим Асылбеков,
Санжар Абухановтай жас палуандар халықаралық жарыстарда ел намысын абыроймен қорғап жүр. Басында мен боксқа қатысқам. Олақта маған намат, жоқта ұрасын, шашайсын. Тағы кішкене ауырат жоқта. А жүрісуда күресесін нормально. Басында жеңбей жүрдің дейсін? Басында аталып жауап қазы өзі чемпионмын. Верно, жақсы ойнататтым құда. Келу кезде ұрап тентек болғанда пойызбен. Но бізге армайды. Жақсы. Ибрагим деген өте еңбек қол бала. Ол деген күнде апта сайын демалмай күнде тренер істейді. Күнде қалмай келеді. Және үйде де қосымша дайындайды. Әкесі де семьясы да өте спортқа жақын кісілі. Жарым жылдың ішінде еңбектің арқасында нәтиже көрсетіп, әлем чемпионы атанды. Кез келген жарыс стойкада басталады. Стойка. Сол себепті қазір стойкадан қазір жауып, тригоник әдісін жасаймыз. Үшбұрыш әдісін жасаймыз. Тамашалайық ондай болса. Ең алдымен оң қолымен жағасынан ұстайын, және де сол қолымен жеңінен ұстайын. Аяқты беліне тіремін де, астыға отырамын. Астыға келгенде, гардты жауға жұмыс жасаймын. Гардымыз жауылды. Енді асықпай, екі білегінен ұстаймын. Сол қолын астыға, оң қолын үстіге, аяқты ашып, тригоник әдісін жабамын. Аяқты, егер жаумай қалған жағдайда, қолмен тартып, тригоник әдісі жабылды. Енді аяқтың күшімен белді көтеріп қысамын. Бұл да ауырту әдісі. Ауырту әдісі өтті осы кезде. Бразилиялық джиу-джитсудағы әдіс тәсілдердің дені партерде өтеді екен. Былайша айтқанда, бұл да күрестің бір түрі. Күреседі және ауырту тәсілдерін жасайды. Көріп тұрғандай, бұл спортта астыға кетсе де болады. Астыға кеткен кезде бау ештеңе бермейді екінеге. Өзіңіз білесіз, астыда көрсесіз ба, үстіде көрсесіз ба. Өз ыңғайына қарай. Және ең бастысы, бұл спортта дияс соғу, тебу деген жоқ екен, е? Соғу, тебу әдісі жоқ. Бұл бразилиялық джиу-джитсудың ерекшелігі. Мені Дәулет Алихан деген бала әкелді, ол да менің досым, мен бір сыныпта оқиым. Сол кейін, мен де осы спортқа қызықтым да, осы спортқа келуді әкемнен сұрадым. Әкем жарайды деді. Сөйтіп мен осында чемпион болып шықтым. Бір жыл үш айдың ішінде. Я сен жаттығу барысында өзіңіз айттыңыз ғой, бұл спортта бразилиялық джиу-джитсуда әдіс түрлері көп деп. Бір бізге үйренетінде енді күнде келіп жатқан жоқпыз. Бразилиялық джиу-джитсудың бір әдісін меңгеріп кетейік. Қандай әдісті сізге үйретесіз? Кимура деген әдісті сізге көрсетейін. Кимура дейді, бұл кең тараған әдісі. Бәрекелді, онда көрейік. Диас Ханайбек былтырғы жылдың үздік бапкері. Айтып отырғанымыз, Сағадат Батыр спорт клубы жыл сайын есеп беру кешін өткізеді екен. Бұл бастама мұндағы дәстүрлі шараның біріне айналған. Онда бірнеше аталымдар бойынша үздіктер анықталып, марапатталады. Спорт клубының жетекшісі Нұрсұлтан Орынбасаров міне осылайша әрбір бапкердің еңбегін елеусіз қалдырмай ынталандырып отырады. Мұндай құрмет маған қосымша күш жігер, шабыт сыйлады дейді Диас бапкер. 2018 жылы Сағадат Батыр клубының жылдық кеші болды. Сол кеште мен үздік бапкер номинациясын алдым. Сол маған үлкен мотивация болды. Және де соған мен лайықты болу үшін еңбек етудемін. Мен арманым бапкер болуға. Менің арманым қара белбеуге жету. Мен арманым бапкер болу. Менің арманым Қазақтың туын көкке желбірету. Менің арманым әлем чемпионы болу. Менің арман олимпиадаға болу. Менің арманым депутат болу. Менің мақсатым жақсы адам тәрбиелеп шығару.
Сағадат Батыр спорт клубындағы өрендерге арма мақсаттарыңа жетіңдер деген тілегімізді білдіреміз. Мақсат айқын, еңбекқор бапкерлердің ұстаздығымен шыныға берсе, ол күнде алыс емес деп сенеміз. Оның үстінде мұндағы ата-аналар мен жаттықтырушылардың қарым-қатынасы да жақсы. Диас Елжандар, шәкірт баптауда ата-аналар тарапынан үлкен қолдау барын, жалпы олардың өз балаларының болашағына үлкен көңіл бөлетіндіктерін айтқан болатын. Айтса айтқандай-ақ, балалындағы жауапкершілікті кішкентай чемпионымыз Ибрагимнің отбасынан-ақ көруге болады. Дату балам папасына айтып, блокнот алдыртқан болатын. Сол блокноттың ішіне өзінің армандарын жазады мен балам. Армандарының ішінде дату әрбір жасқа бара жатқан кезде мен балам айтады, мен осындай күні, осындай уақытта мен, мысалға, Арлан Грейп селекшн жарысына бара жатырмын, мен бірінші орын аламын, мен өзіме сенімдімін деп. Сөйтіп өзінің арман қойып, сөйтіп алдын алады, жарысқа сөйтіп мақсат қояды, өзі дайындалады сосын соған. Сөйтіп мен балам айтамын, мына сен мақсат қойдың, енді сен давай балам, күш сал, еңбек етесің, еңбегің жемісін көресің, жалқау боласың, үшінші орын аласың. Сенің еңбегіңе байланысты бәрі нәрсе болады, өйткені еңбек етсең ерінбейді. Еңбегінің жемісін көріп жатасың деп соны мен балама поддержка әрдайым мотивация беріп отырамын. Бірінші папама берген сол блокнотты айтқан, өзің мечталарыңды жаз деген, сосын мен бастадым, жаздым. Сосын келгенде менің мечталарым сбываться етті, бәрі орындалды. Мен айттым, Дубайда бірінші орын аламыз деп жазып қойдым. Мен Дубайдан бірінші орын алдым. Сағадат Батыр спорт клубының тағы бір залы бар. Ол Іле ауданындағы Ашыбұлақ ауылында. Бұл залда негізінен осы елді мекеннің өрендері жаттығады. Олардың шеберлігін шыңдайтын қос бапкерлері Яс пен Самат. Іле ата-аналары да баласымен бірге жаттығады екен. Баласымен бірге тер төгуге бұл жолы Ибрагимнің әкесі де келіпті. Ұлымен бірге шынығам. Ибрагимді бапкерім болып кетті дейді әзілдеп. Ибрагим болды соған. Келуіме спортқа, сол спортқа. Ар жағынан енді өзім көріп қызық кеттім да бұл спортқа. Бұл спорт не көкі спорт, бұл да философия бар екен де кішкене, бұл спорттың өзінде тәрбие бар екен. Мысалы, біз сияқты 30-дан асқан адамдарға, мысалы, қазір любой спортқа барсаң, қиындау, потому что сені жастармен шығарады, не шығарады деген сияқты, жасқа шығатын болсаң. Адам қай уақытта дамиды спортсмен? Именно жасқа дайындалатын кезде любой спортсмен алға қарай дамиды, өседі. Мысалы, специально шетел елге өзін жіберем тренермен. Кетсін ана жаққа. Әкесіз, анасыз өмір сүріп қарасаң қалай екен деген сияқты. Мен ондай чувствоны 20 жасымнан бастап көрдім. Бұл өзі қазірден бастап өзі көріп отыр деймін да, ондай чувствоны. Жүзу спортында страйп деген бар. Ол страйп деген нәрсе, ол мынандай ақ жолақтар болып есептеледі. Мысалы, бала жаңадан залға келгеннен кейін, онда ақ белбеу болады. Ақ өзін көрсетсе, ол мынандай ақ жолақ болады. Егер де ақ жолақтың төртеуі жиналса, ол келесі пойыз, мынандай сұр пойыз қой дейді. Енді біз мына Ибрашка баламыз, мысалы, қазір сұр пойыз қой. Сұр пойыздан үш жолақ жинады. Енді тағы бір жолақ алса, жібек қызымыз сияқты, жібек кеш, осындай сар белбеу өтеді. Ал осындай сар белбеуден қазір жібекте екеу болса, енді тағы екеуін жинаса, оранжевый пояс. Содан кейін жасыл пояс, и 16-ға толған кезде көк пояс, сосын мен сияқты пурпурный пояс, сосын қоңыр пояс, сосын қара поясқа өтеді. Бізде негізі ең үлкен пояс ол қызыл пояс деп есептеледі. Ол енді әлемде санаулы адамдар. Басында 3 балмен бастадым. Қазір Құдайға шүкір бір 90-80-ге жуық шәкіртім бар. Олардың ішінде бірнеше бала менде 15-20 шақты бала чемпиондар. Шетелдерде біз қазір осы Қазақстанда командалық есеппен біз бірінші орында тұрмыз командалық есеппен. Сағдат Батыр атындағы клубты ашып, осы істің барлығына ұйытқы болған азамат Нұрсұлтан Орынбасаров Грифбенктен Азия чемпионы болды. Біраз биікті бағындырған соң бапкерлікке бет бұрыпты. Клубтың алғашқы залы қалада емес, осы Ашыбұлақта ашылды. Ондағы мақсатымыз ауыл спортын дамыту болатын дейді Нұрсұлтан. Қалада әртүрлі спорттар бар. Осы ауылдық жерлерде спортты өзімнің ауылымнан бастайын деген мақсатпен осыдан 5 жыл бұрын осы өз ауылымнан бастаған болатынмын. Енді қазір осы ауылдың жетістігін көріп, көрші ауылдардан, осы Іле ауданының басқа ауылдарынан ұсыныс түсіп жатады. Біздің де ауылымыздан ашсаңыздар деген ата-аналар тарапынан, осы мектеп мұғалімдерінің тарапынан, осы біздің де балдарымыз шықса, біздің де мектеп оқушыларымыз осы спортпен айналысып, жетістікке жетсе екен деген ұсыныстар бар. Енді Алла қаласа, осы басқа да ауылдық жерлерде бар. Яғни балалар бар, спортқа қызығатын жастар көп, бірақ ол жақта спорт залдар жоқ. Бұл жігіттер ауыл спортын дамытуда өз үлестерін қосып келеді. Мәселен, спорт клубы ашылғалы бері бірнеше ірі жарыстар өткізді. Оның ішінде Сағадат Нұрмағанбетовтің 95 жылдығына орай ұйымдастырылған Сағадат Батыр турнирі мен Өтеген Батырдың 320 жылдығына орай өткізілген сайыстарды ерекше атап өтуге болады. Жалпы спорт клубы үшін биылғы жылда өте жемісті өтіпті. Осы биылғы жетістігіміз ол басқа жылдарға қарағанда өте ерекше болды. Осы жыл бізге сәтті жыл болды. Себебі
Біріккен Араб Әмірлігі Абу-Даби қаласында өткен әлем чемпионатына 10-нан аса әлем чемпионы шықты. Және күміс қола жүлдегерлер осы балалар арасынан шықты. Және халықаралық турнирларда, сосын Мәскеуде өткен ашық әлем чемпионатында да балдарымыз жүлделі орынмен келді. Және Ташкентте өткен ашық Азия чемпионатында 14 баламыз алтын медаль, 14 баламыз күміс және 14 бала қола медальмен оралған болатын. Және басқа да осы Арлан Глиев, Сағадат Батыр халықаралық турнирлар өтті. Сол халықаралық турнирлардың барлығында балдарымыз өте жоғары деңгейде өнер көрсетіп, командалық есеппен бірінші орын алып жүрді. Әлемдік деңгейде есімі танылған Жібек қызымыз осы залда шеберлігін шыңдайды. Барлық жетістігін бапкерлерінің арқасы дейді бұрын спортшы. Оның әсіресе ұлдар арасында Тәжікстан чемпионын жеңгені үлкен жетістік. 17 жыл болды. Ол тәжік Мансуржан Сабуров, ол Тәжікстанның чемпионы болған. Мен оны уақытынан ерте ауырту тәсілмен жеңдім. Бірінші орын алдым. Финалда шықтым сол Тәжікстан спортымен. Қиынырақ болды кішкене, ол да мықты болды. Ауырту тәсілмен жеңдім. Нұрсұлтанның ендігі мақсаты Ашыбұлақ ауылына үлкен спорт кешенін салу. Балалардың қызығушылығы үлкен дейді. Сол үшін мұнда көлемді спорт зал қажет болып тұр екен. Алдағы уақытта өзіміздің бір осы Іле ауданынан үлкен жаттығу залын ашқымыз келеді балаларға арнап осы. Себебі қазіргі таңда көріп отырған осы зал, бұл жақта зал көлем жағынан шағын болғандықтан балалар сыймай жатыр. Яғни тағы да басқа бізде балалар көп қатысқысы келетін, бірақ орын аз болғандықтан біз оларды ала алмай отырмыз. Алдағы уақытта осы бұдан да көбірек балаларды жаттықтыру үшін өзімізге ыңғайлы үлкен бір зал жасау, яғни залымыздың осы салу туралы бір жоспарымыз бар. Жалпы Нұрсұлтан бастаған жас бапкерлердің жаңа спорт кешенінен басқа да мақсат мұраттары бар. Ал оның ең бастысы қазақтың намысын шықпайтын мықты спортшы тәрбиелеу.